Конференция кезінде сақтаған Байшевтің тұлғалық келбеті айқын танылды. Ол білімге құштар болды. Оқсам, көрсем, білсем деген бала ерте еңбекке араласты. Газетте жұмыс істеп, тәжірибе жинады. Кейін әскери борышын өтеп, Алматыдағы Марксизм-Ленинизм институтына түсті. Жоғары оқу орнын тәмамдаған соң, ғылыми зерттеу институтының директор болды. Оқу орнында дәріс те берді. Екінші дүниежүзілік соғысқа басынан аяғына дейін қатысып, елге оралғанда ғылым саласындағы жұмысын жалғастырды. Сондықтан болар, замандастары оны Қазақстанның экономикалық негіздерін қалаған тұлға деп санайды. Қазір ол кісі қазақ дейтін халықтың, Қазақстан дейтін мемлекеттің экономикалық негізін салушы деп айтуға болады. Ол кісінің өзінің көзінің тірісіндегі еңбегін қазір біз көрген, біздер айтып, біздерден естіген жастар өмір бақи есінде сақтап, ағамыздың аты жөні ұмытылмаса екен дейміз. Ол елімізде ғылыми кадрлар даярлау, жаңа ғылым салаларын қалыптастыру ісіне елеулі үлес қосты. Көптеген әлеуметтік экономикалық ұғымдардың қазақ тіліндегі баламалары тұңғыш рет тілдік айналымға енгізіліп, әлеуметтік экономикалық әдебиетті ғылыми тұрғыда аударудың негізі қаланды. Ғалым 300-ден астам ғылыми мақала, 7 монография жариялады. Сақтаған Байшевті мен тұңғыш рет 66 жылы көрдім. Ақтөбеге келді. Партияның 23-ші съезінің материалдарын насихаттауға келді. Ақтөбеде қонақ үйінде екеуміз кездестік тұңғыш рет. Жылы жүзді, сыпайы, мәдениетті адам. Одан кейін ол білім қоғамы дегенді басқарды Қазақстанда. Сол білім қоғамы жолында екеуміз көп жұмыстасы болдық. 72-ші жылы одақтық білім қоғамының конференциясы болды. Соған бірге бардық. Ол кісіні сол кезде құрмет белгісі орденімен марапаттады. Оны сол конференцияның ішінде тапсырды. Шара барысында Азамат ғалым қайраткер кітап көрмесі өтті. Сонымен бірге мемлекеттік орталық музейі жолдаған Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музей орнында сақталған академик Сақтаған Байшевтің жәдігерлері туралы бейнежазба көрсетілді. Айжан Ерланқызы, Тоқжан Әлімжан, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.